Теңбілшер досым, бірінші бөлім. Анашым, мен қазір тұрдым, міне тұрам. Тұра ғой, бүгін екеуміз бірге ұлар аулауды үйренеміз. Рас па? Мен енді аң аулауыма бола ма? Анашым, екеуміз жарсайық па? Жоқ. Жарсайықшы. Мен ұстап алыңыз, ұстап алыңыз. Жақындап келгенше шыдаммен күту керек. Осы біз неге басқа жануарлар сияқты үйірімізбен өмір сүрмейміз? Біз мысық тектес жыртқыш аңбыз. Табиғат ана тепе-теңдікті сақтау үшін бізді топтарымыздың өз-өзінің меншікті мекеніне дағдыланып, тіршілік етуге сәйкестіріп, лайықтап жаратқан ғой. Біз мысық тектестер тым азбыз. Мына тау біздің отбасымыздың меншікті мекені. Біз осы жерді емденгенімізді басқаларға білдіріп, қорек болатын аңдарды қорғау үшін үнемі белгі тастауымызға жет. Анашым? Мүмкін емес. Адамдар осылай тауға жақын қонбаушы еді ғой. Адамдар дейсіз бе? Анашым, не болды? Бұл нендей дауыс өзі? Таныш. Ертеңнен бастап, үңгірден жалғыз шығуға болмайды. Ешқашан шығуға болмай ма сонда? Осы адамдар отарлап жүрген болса екен. Кешікпей көшіп кететін. Thank you.
Tüy, tüy, sansız şaratlıs. Siz katlı şarşan kugörünüp tursuz anlaşım. Künü boyu tavu işkı yürün izdesem de iş kez kalmadım. Men ertip ketken bolsanız kez getin ediniz. Son aytam. Anaşım, olmağanda menimen birge oynaytın ağam, ne bağırım bolsa koy dep bugün köp oyladım. Anaşın erten tım muzaktan tau eşkizdeytin bolgandıktan keşke jay gelim. Sen öngürden şıkpay meni küt. Adamdar kaup toy degende. Jaray. Şere dostum kutlu.